так жігіттер қыздар барлығтаыңызға сәлем сіздермен бірге мен князев ақжол ә, мен жалпы осы телеграмда бір кітап ә, тауыпалған едім телеграм группалардан ә, сол кітаптың ішінде жақсы жазылған екен ә, соңына таман авторының бәрін көрсетіп қойдым вот ә, ә, бүгін осы кітапты талдап көрейік ә, бірінші біздің осы информатикадағы алғашқы тақырыбымыз ол компьютер конфигурациясы Ә, бізде жалпы негізі компьютер негізі мына компьют деген сөз ол бізде есептеу деген мағынаны білдіреді компьютер ә, компьютер не үшін керек ол бізде біріншіден есептеулерді жүргізуде қандай есептеулерді жүргізеді мысалы біз андай прямо енді процессордың ішіне қазір кіріп кетпей қойық қарапайым қандай есептеулерді жүргізеді мысалы ә, мен өзі бакалаврда математикалық компьютерлік модельдеуді оқығанмын сол жерде біз ә, ауа райының есептерін ә, экономикадағы акция облигациялардың есептерін шығарған едік под определенныю задачу есептеулерді жүргізеді ол ә, сосын ақпараттарды алдын ала берілген алгоритм бойынша қабылдау сосын қайта өңдеу сақтау және нәтиже шығаруға арналған құрылғы деді ә, бұл жері негізі жеңіл сіздер по вариантам тауып ала аласыздар иә бірақ негізгі қызметі ол есептеу Тойда болған ал қазір басқару екен қазір басқарады екен ә, так бізде негізі басқару құрылғысы дегенде болады бірақ ол алдағы тақырыптарда хорошо жалпы негізі компьютер бізде видите ақпарат не үшін керек компьютер ол ақпаратты өңдеу үшін өңделген ақпаратты сақтау үшін ал кейін оны шығару үшін то есть бізге нәтижесін шығарып береді етеді деген сөз тех деген программалар бар есті ііі ә, компьютердің негізгі түрлері компьютер бізде бірнеше түрге бөлінеді екен дербес компьютер дейді мысалы мен қазір дербес компьютерде отырмын настольный компьютер ә, одан бөлек ноутбук бар сосын моноблок деген бар дейді моноблок деген ол мынандай мынау мысалы сіздің мониторыңыз болса иә монитордың ар жағына жүйелік блок орнатылған мына жерде бізде разъемдар болады монитордың артында уже разъемдар сіздер осыған да мышканы принтерді қоса бересіздер мына жерде өсіріп қосылатын бір кнопкасы болады потом бірден ә, пернетақтамен тінтуірі болады вот ә, моноблок деген сөз видите моно деген бір бір ғана блоктан тұрады мысалы мына дербес компьютер ол монитордан жүйелік блоктан пернетақта қалғандардың бәрінен бөлек бөлек тұрса моноблокта бәрі бір жерде тұрады потом ә, нетбук депті нетбук деген ультрабук дегендер олар жеңіл ноутбуктар кстати егер кімде кім компьютер алғысы келіп жүрсе иә егер әлі күнге шейін алмаса және де программированиемен ә, шұғылданатын болып шешсе макбук алғанды кеңес беремін ә, Макбуктың бірінші эiрдің өзі жетеді ә, бакалаврдың төрт жылына одан кейін сіздер просыны алып аласыздар но macbook air жетеді қазірге екі жүз гигабайттық ә, дербес компьютер үш блоктан тұрады деген дербес компьютер андай мысалы менің алдыма тұрған компьютер ол мынадай бірінші мында монитор бар вот мынау монитор монитордың қасында менде жүйелік блок тұр жүйелік блок кейін енді да сұрақтар келеді ұбтда жүйелік блоктың ішіне кіретін құрылғыларды тап деп видите жүйелік блок деген мынау жүйелік блок жүйелік блок жүйелік блоктың ішіне десе мына монитор уж жатпай, жатпайды пернетақта уже жатпайды тінтуір уже жатпайды ну тінтур монитор емес бұл жүйелік блокқа келіп бекітіледі жүйелік блоктың ішіне кейін аналық тақша хард диск ssd рам оларды қазір айтамыз хорошо жүйелік блок деген мынау системный блок мінеке мынау қасында тұрған қорапша О, вы помните осы жерде бір қосатын және де мына перезагрузка жүретін екі кнопка болады ғой кейбір ескі варианттарында диск оқиды былай вот осы бізде жүйелік блок ә, сосын тақтадан тұрады екен және де тышқаннан және де монитордан иә yeah, өйткені ә, базовыйлары осы ғой динамик колонка дейтіндер бар но ол әр адамның қаражатына қарай ә, компьютердің конфигурациясы конфигурациясыкомпьютерде компьютерді қолданылатын құрылғылардың сипаттамалары дейді ал сипатына қарай дейді қандай конфигурациялар бар бізде сипатына қарай офисный компьютер деген бар кеңсеге арналған олар базовый программаларды ашса болды дизайнерлер бар олардікі қымбат уже оларға ә, видеокартасы керек және де ә, мониторлары ра разрешение дейді ғой андай ә, разрешение монитора ә, там Full HD емес ә, Full HD емес уже оларға 2 k 4К, 8К керек оларға Монитор мықты болу керек дизайнерларға ойынға арналған ойынға арналғандарда уже құлаққап болу керек наушник дейміз ғой одан кейін микрофоны болу керек одан бөлек ең бастысы видеокартасы мықты болу керек ә, тінту ірде андай тез сезетін болу керек деген сияқты осындай түрлерге бөлінеді екен осыларды жазып алыңыздар кеңсеге дизайнға ойынға мына негізі слайдта тұрғанның барлығын жазып алыңыздар дәптерге сосын аппараттық жасақтама дейді хarдwей дейді ол мынау ыы ә, бізде негізі екіге бөлінеді софтвер және де хардwaй деп сіздер кейін IT ға түссеңіздер софтвер девелопер боласыздар бірақ мына хардувейді тоже бірақ ма, негізі оған түскен адамдар бар ма білмейді екенмін өзім хардwей ә, деп біз осы процессор жат түрлерін айтатын боламыз мына монитор принтер пернетақта әй осыны қазақстанда шығаратын ешкім жоқ ау өйткені бәрі бізге шетелден алып келеді бұның бәрін сондықтан хардуейге барып жатқан ешкім жоқ ол бізде видите хардуей деген есептеулер мен операцияларды орындап береді да харду есептеулер мен операцияларды орындап береді процессорлар жад түрлері там монитор деген сияқты принтер пенетақта осылардың бәрін жазып ә, сосын бізде ең негізгісі дербес компьютердің ішкі құрылғылары ішкі құрылғылар дегенде бізде бағанағы жүйелік блоктың ішіне кіретін құрылғылар жүйелік блоктың ішіне кіретін құрылғылар блоктың ішіне кіретін құрылғылар кіретін құрылғылар жүйелік блок деген бағанағы монитордың қасында тұрған оң, оң жағында тұрған үлкен бір коробка жалдым қосып өшетін бар, сол жүйелік блок деп аталады бастысы аналық тақша аналық тақшаға барлық бөлшектер бір бірімен байланысады мына аналық тақшаға келеді да мына жерге процессор кеп түседі мына екі ұзын плашка орындар ол бізде рамға арналған мына жер видеокартаға арналған сосын так процессордың үстінде кейін кулер тұрады ыы сосын мында ssd салатын мына жерде жоқ екен енді ну жарайды ну базовыйлар осылар аналық тақша бүкіл бөлшектерді бір бірімен байланыстырып тұратын компьютердің тақшасы депті видите аналық тақша мыс өткізгіштер жолдар желісімен қапталған дейді олар бойынша тақташада құрылған микросхемалар мен компьютердің басқа құрылғылары қосатын слоттарға мәліметтер келіп түседі дейді бұны мен қазір ә, алды алдыда болатын бар ыыы ә, процессордың разрядтылығы деген келесі видеоларда бар сол де жақсылап айтамын мына микросхемалар не үшін керек екен. то есть ә, мысалы бізде ақпарат мысалы процессорда болады да иә өңделеді оған бірақ рамнан ақпарат келу керек ал ол рамнан қалай келеді ақпарат вот сол туралы да айтатын боламыз әлі алда пока что сіздер әзірге аналықтықша дегеніміз барлық бөлшектерді бір бірімен байланыстып тұратын компьютердің тақшасы екенін жаттап алсаңыздар болады және де ол мыс өткізгіштерден қапталған деп одан бөлек процессор деген бар процессордың ішінде өзі бірнеше бөліктен тұрады бірақ бізге соның микропроцессоры керек сол ғана вычисление жасайды то есть компьютердің миы видите ақпаратты өңдейтін компьютердің миы аналық тақшада орналасып барлық есептеу мен операциялар процессорын орындайды дейді Ә, неғұрлым шапшаң болса компьютердің жылдамдығы соғұрлым жоғары болады осы жер керек бізге процессордың жылдамдығы неғұрлым шапшаң болса компьютердің де жылдамдығы соғұрлым жоғары болады оны бізде процессордың жылдамдығы ол мегагерцпен өлшенеді тактілык жиілік дейді такт деген не тактілік жиілік деген не оның бәрін айтамыз алдада ол бізде гигагерцпен өлшенеді екен yeah? иә то есть бір мегагерц секундына десе бір секундта бір миллиардқа тең ә, дегенді білдіреді екен өйткені мега деген сөз мега деген сөз так оның қаншаз тоғыз дәрежесі ғой иә гига это алты вот мега это тоғыз дәреже то есть миллиардқа жуық дегенді білдіреді так а ой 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 кешірім сұраймын мен қуып кеттім так мегагерц гигагерц мега оның алты екен ғой бәсе кило он мега а оның алты дәрежесі это мега вот мега а мега это миллион вот мега это миллион ал мына гига деген вот гига деген оның тоғыз дәрежесі болып тұр ғой гига деген оның тоғыз дәрежесі а это есть миллиард хорошо процессордың үстінен салқындату мақсатында радиатор орнатылады дейді ол радиатор кулер деп аталады ол былай мына жерге ақ термопаста деген жағылады былай ә, потом бұның үстінде бүйтіп кулердің мыс өткізгіштері тұрады да мыс өткізгіштерді барады да радиаторлар бүйтіп қаптап тұрады кейін радиаторлар арқылы салқындата алатын болады мына жағында оның вентиляторы болады ыстық ауаны шығарып үйірлеп тұрады одан кейін жедел жады жедел жад деген ол рандом access мемори кейін жад туралы айтамыз әлі ішкі жад сыртқы жад депші бірақ жедел жад это рам рандом access мемори есептеулерде арналған ә, есептеулерге арналған мәліметтерді белгілі бір уақытқа дейін ғана сақтайтын құрылғы то есть былай есептеулерге арналған мәліметтерді ең күлчеі жері белгілі бір уақытқа ғана сақтайды то есть временно түсініп рам деген жедел жат это уақытша ғана сақтайды қатқыл дискілер қатқыл диск оны винчестер деп те де атайды бұл ұзақ уақытқа сақтайды мынау белгілі бір уақытқа сақтаса рам қатқыл диск хард диск драйвы немесе солид State драйв ссд деген кстати тез жұмыс жасайды хдд деген жайрақ жұмыс жасайды өйткені мынаның ішінде не бар дискілер бар олар айналады содан считывание жүреді или запись қатқыл диск ұзақ уақытқа сақтайды деп жазып ұзақ уақытқа сақтайды қа сақтайды, сақтайды? Ә, бейнекарта видеокарта дейді видеокарта ол бізде ақпараттарды мониторға шығаратын құрылғы бірақ қазір көп ә, нелерде процессорларда видеокарта процессордың ішінде орналастырылады кейде бөлек сатып алса да болады былай н бөлек сатып алса әрине ол кішкене мықтырақ болады графикалық ақпаратты өңдейді ну то есть сізге визуально не көрініп тұр соның бәрі видеокартаның арқасында ғой монитордан шығатын ақпараттың бәрі видеокартаның арқасында одан бөлек дыбыстық карта деген бар то есть сіз ә, микрофоныңыз бар иә значит сізге дыбыстық карта керек болады өйткені мына жерге кейін микрофонды жалғайсыз ғой ә, сигналдарды енгізуге дыбысты шығаруға арналған құрылғы то есть ол бізге и микрофонға и динамикқа арналған құрылғы екен желілік адаптер. сетевой адаптер. кстати адамдарда анандай бар мысалы мен conter ойнап отырамын да мені бан етіп тастайды иә допустим мен бір чит қолдандым мені банға жіберіп тастады мен уже ол серверға кіре алмаймын иә да. мен не істеймін мен тұрамын да желілік адаптерімді то есть желілік картамды ауыстырып тастаймын өйткені осы желілік картаға IP адрес беріледі осы желілік адаптер бойынша желілік карта бойынша iпи адрес беріледі мен егер өзімнің желілік картамды ауыстырып тастап басқа новыйны салып алсам онда менің ip адресім өзгеріп кетеді да мен уже бан беріп тастаған серверге кіре аламын интернет желісіне қосылуға мүмкіндік беретін құрылғы екен интернетке қосылуға мүмкіндік береді бұл одан кейін кулер кулер деген бағана айттық процессордың қызып кетуінен сақтайтын жеделдеткіш желдеткіш радиатор өйткені процессордың ішінде іі ә, арифметикалық амалдар орындалып жатады демек ол қызады кейін қызған кезде кулер оны салқындатып тұрады енді қуат көзі блок питания мысалы мына жерде бүтіп қосатын радиондар өте көп неге мысалы мына ең үлкені тұрады да материнканыыыы қуат көзімен қамтамасыз етеді одан кейін біреуі дискті то есть андай ны или ссд ны питать етеді электричествомен біреуі кулерді питать етеді деген компьютер жұмыс жасау үшін оған энергия керек иә бірақ сіздің сіздер оның бәрін тұрып мысалы материнка бәрін тұрып мынандай вилкамен сала салмайсыз ғой тоққа тоққа сала салмайсыз ғой оны бірінші қуат көзіне қоясыз а қуат көзінің бір шетінен бүйтіп өзіміздің обычный вилкамыз шығады мынандай екі тал тесігі мынандай екі тал несі бар ну қосалатын жері бар короче компьютердің барлық құрылғыларын өзіне қажетті тұрақты тоқпен қамтамасыз етуші солай жазып алыңыздар енді бізге керек қазір іы ә, бізге керек ақпарат ол енгізу құрылғылары видите бұлар компьютердің сыртқы құрылғылары мынаның бәрі ішкі мынаның бәрі алдыңғы слайд осы ішкі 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 ал бізге мына сыртқыларына енгізу құрылғылары деп бөлінген екен шығару деп бөлінген сақтау ақпарат алмасу деп енгізу мен ақпаратты немен еңгізем мен вводты то есть инпутты мен пернетақтамен клавиатурамен сканермен сканер деген андай помните деп деп жүреді ғой мыл бейтп тұрады да сіз төбесінен қарасаңыз сканер мында бір ұзын бірде тұрады и осы ұзын былай қарай жүреді бүйтіп жүреді да сканировать етеді сосын микрофон микрофон ми мен мен қазір енгізіп жатырмын сіздерге видео жазып жатқан кезде сосын веб камера веб камерамен сіз өзіңіздің түріңізді енгізесіз одан кейін манипуляторлар ну какой то бір джойстик анау мынау ғой бұл одан кейін шығару құрылғылары ақпаратты қалай шығарады аутпут аутпут бізде монитормен принтермен жүруі мүмкін плоттер плот плоттер деген бағанағы Ә, бұл физический ғой деймін қазір уже жоқ сияқты андай ә, ә, суреттерді шығаратын деген сияқты ә, сосын динамиктер и құлаққап динамиктермен дыбыс естисіз ал құлаққап это наушник қой ә, сақтау құрылғылары флеш шат құрылғылары мысалы менің флешкаларым внешний жесткий диск внешний ssd дейтін бар ғой соның бәрі флеш шад деп аталады сыртқы бәрі ақпарат алмасу құрылғылары дейді ақпарат алмасу деген сөз мен досыммен қалай ақпарат алмаса аламын ол үшін менде модем болу керек немесе маршрутизатор ол менде интернетке кіруге ә, обеспечивать етеді то есть ә, досыммен хабарлама алмасу үшін біз желіге кіруіміз керек ал желіге кіруіміз үшін бізге модем немесе маршрутизатор керек болады а, бұл бізде қолданылған әдебиеттер тізімі осы видеодағы бүкіл ақпаратты мен мына телеграм группадағы бір кітап жүр екен соны алып алдым ііі информатикалық ұлттық бірыңғай дайындық арналған оқулық деген вот авторларына рахмет айтамын бүгінше осымен видео аяқталды сіздермен болған мен кенезиев аржол сау болыңыздар